Хей, баршаңызға сәлем! Сіздермен бірге Джонистер. Короче, достар, бүгін біз «Ауыл өмірі» атты керемет летсплей бастайтын боламыз. Ендеше, видеоны басталмастан бұрын KZ Джако атты балаға тіркеліп, лайк басып, 20 подписчик жеткізіп жіберіңіздер. Сілтемесі описанияда болады. Ух, ё-моё, чё там, ауылға да келіп қалдық қой, әйтпесе қалада да көп жүріп кеттік, достар, просто пипец, қалада көп жүрдім ба, просто достар, мен сол енді ауылда жүрмін енді, выживать етіп дегендей, сөйтіп жүрмін енді, жительдерде саудаласып жүрік қой енді. Вот ана житель неге үйімнің алдында тұр? Ей, житель, неге менің үйімнің алдында тұрсың? А, Джонни, маған көмектесші. Құбыжықтар менің изумрудтарымды алып кетті. Құбыжықтар? Ендеше саған көмектесемін, ол қайда? Ол ана жақта, тез баршы, өтінемін. Иә, бара жатырмын, бара жатырмын. Ё-моё, құбыжықтар дей ма, че за сүмбелі? Қайдағы құбыжықтар? Біздің ауылда құбыжықтар бола ма? Көріп тұрмын, ё-моё, кеттім мен, ана жақ қой деп айтты, иә. Қазір көрсетейін. Ол құбыжықтар өзінше неге торға қамалып қойған? Жарайды, оңбағандар, қазір бүйтіп өтеміз. Блок алып алайық та, мына блокты, ой, мына блокты аламыз, мында қойып, мында қойып, ха, бергендер. Ал кім мықты, кім мықты, келіңдер бері! Мә, нафиг, мә, нафиг, мә! Ал ішіне түссе, мен быт шығарады ғой, ё-моё. Ей, бері келсейші, ё-моё, қорқасың ба әлде? Е, сендер қаншасыңдар? Төртеусіңдер, бесеусіңдер, ал мен жалғызбын. Нафиг, мә, ендеше, мә, мә, қазір өлесің сен де, мә, нафиг. Ё-моё, бері кел, ё-моё. Е, кел, ал, мықты болып баратсың, мәш, қазір мына сені өлтіргеннен кейін, мә, нафиг. Ал еркек болсаң, кел бері, нафиг, кел, мына раз на разға шығамыз. Мә, нафиг, өлтіріп тастадым. Міне, қалталарынан төрт изумрудтар шықты. Осы төрт изумруд қой деймін. Жарайды, алып алайық. Короче, ендеше мен мына жақтан шығып кетейін. Айтпақшы, достар, егер сіздер пиар туралы сөйлескілеріңіз келсе, осы видеоның, бұйыртса, комментарийі ашық болса, осы видеоның комментарийіне қалдырып кетіңіздер. Келесі бірінші болып маған пиар жасашы деген адамға пиар жасаймын келесі видеода. Кеттік ендеше. Міне, саған, міне, төрт изумрудын алып келдім. Қазір бай, ана кім қайда? О, мында жүр екен ғой. Ей, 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 житель, житель қайда, житель? А, мен Мен мындамын, не болды? Мен алып келдім, мә, төрт изумрудыңды. Рахмет. Е, бекер алма, міне, топорға алсайшы, топорға. Жоқ, жоқ, жоқ. Ал, алсай, болды, жарайды, жарайды, ал тезірек. Алдым, аға, рахмет топорға. Бір изумруд қалды ғой, оны не істеймін? А, оны өзің ала бер, саған игіліге жарасын. Өзі ақшамды қайтарып бергеніңе көп көп рахмет ше, Джонни, көп көп рахмет. Көмек болса, айт. Иә, рахмет мына бір изумрудыңыз үшін. Жарайды, мен кеттім. Жарайды, есікті жауып тастайын. Короче, достар, бүгінгі видео соңына жетті. Лайк басып, каналға жазылыңыздар, 15 лайк керек. Және де, достар, давай.